Қостанай облысында коронавирус өрши бастады. Соңғы 20 күнде инфекция жұқтырғандардың саны 2,5 есеге көбейген. Өткен айда 48 адам ем қабылдаса, осы айда бұл көрсеткіш 108-ге жеткен. Ауыр халде жатқандар жоқ, дегенмен ары қарай ахуал оңалмаса, аймақта жаппай маскалық режим енгізілуі мүмкін. Дәрігерлер болса, вакцина алушылардың күрт азайғанын алаңдап отыр. Күніне орташа есеппен 100-150 адам екпе салдырады. Қазір Қазвакцина, Фарм, Пфайзер вакциналары жеңілдетілді. Жедел респираторлы вирус инфекциясының да қарқыны жоғары. Осыған байланысты жедел жәрдем қызметін шақыру 2 есеге көбейген. 151 адам тұмаумен ауырып жатыр. Олардың арасында 20% балалар, қалғандары ересектер. Былтыр осы уақытта деген 3 адам ауырды. Қазір 151 адам.